Айза. Қош келдіңіз. Сау болыңыз, қош келдіңіз. Иә, танысайық. Есіміңіз кім болады? Есімім Асылбек. Асылбек. Жасыңыз? 22 жаста. 22-де? Енді сіз Айзаның талаптарын оқыдыңыз ба? Иә, оқыдым, көрдім. Кедергі емес пе сіз үшін? Жоқ, кедергі емес. Аха. Бағын сынап көруге келдіңіз, иә? Иә, мамандығыңыз жайлы жұмыс жасайсыз ба? Қазірше жұмыс жасамаймын. Кішкене қаттырақ сөйлей беріңіз, иә. Хорошо. Қазір жұмыс жасамаймын, жеке кәсіп. Аха. И еще, атанамыз. Биотехнолог мамандық. Биотехнолог. Биотехнологияны бітірдіңіз мамандық бойынша. Керемет мамандық. Жанұяңыз жайлы, неше ағайындысыз, қай жерден келдіңіз? Мен Тараз қаласының тумасымын. Өзім Алматыда тұрамын. Жанұяда бір бала. Бір бала. Жалғыз ұлысыз. Атанамыз? Атанам. Олар өзі Алматыда тұр. Алматыда тұрады? Да, Таразда. Қобалжымаңыз, бәрі жақсы болады, бірінші шықтырғаныңызды білем. Неге Айзаны таңдадыңыз? Инстаграм желісінен көріп жүрдім. Біздің бағдарламадан да? Бағдарламадан көрдім. Біраз болды ма бақылап келгеніңізге? Өте біраз емес, осы жақында. Айза, өзің қойшы сұрақты, басташ. Саламатсыз ба, қош келдіңіз. Есіміңіз қайтау жүресіз? Асылбек. Асылбек, танысқаныма қуаныштымын, мен таңдап келгеніңізге рахмет. Жалпы мені Инстаграм желісінде бақылап жүрмін деп айттыңыз жақыннан бері. Қай қырымды көрдіңіз, байқадыңыз, нені байқадыңыз, қай қылығымды деп ұнатып келдіңіз? Қай жерімен бауырады, қандай мінезімен бауырады? Несімен ұнатып келдіңіз? Қызықты сұрақ екен. Жауап беріңіз. Бір тартылыс күші болып, мінезі маған сәйкес келетін сияқты, немесе түрі ұнайды? Сүйкімді. Мінезі кішкене бар қыз екен, оны байқадық. Иә, мінезі бар. Сабырлы, салмақты. Сабырлы, салмақты. Асылбек, негізінде сабырлы, салмақты, сабырлы дегеніңіз не про меня? Кішкене қателесіп тұрған сияқтысыз, бірақ ладно. Негізінде мен сабырлы емеспін, шынымен де оны мойындаймын. Мен сабырлы емес екенімді бүкіл халық, бүкіл ел біледі ғой. Мен қазір сабырлымын деп отырсам ұят болады, потому что 200 болып қаламын да. Сабырлы емеспін, потому что мен маған деген, мысалы бірдеңе қалып тұрсам, маған прям қазір вот сейчас давай дегенде керек та. Бірдеңе қалайтын болсам, бірдеңе істеу керек болса, өте шустрыймын. Сол үшін де сабырлы это не про меня, пока что не про меня. Және де жалпы отбасыңыз туралы әке шешеңіз біледі ма маған келгеніңізді? Мен жағдайымды білесіз, балапаным бар екенін білесіз. Әке шешем білмейді. Мені анам бар. Айтпай келдіңіз ба? Әкем жоқ. Жоқ дейсіз ба? Ау. Не дедіңіз? Анам бар, әкем жоқ. Жарайды. Анаңыз маған келгеніңізді біледі ма? Жоқ, білмейді. Қараңызшы, негізінде жалпы 22 жастағы жас жігітсіз. Анаңыздың рұқсатын алып келгеніңіз дұрыс па? Немесе жалпы өзің шешім қабылдай аласыз? Мысалға деген анаңыз қалауымға шыққан көрсе, Айза деген ажырасқан қызға келгеніңізді білсе, сізге қарсы пікір айтуы мүмкін. Анаңыз айтқан тыңдап келмей қоясыз ба келесі эфирде? Немесе керісінше жоқ, ана маған осы қыз ұнайды, танысып көремін деп жалғастырасыз ба? Өзім де жалғыз басты ананың баласымын, сондықтан мен өз таңдауымды өзім жасаймын. Жақсы, рахмет. Және де кәсібіңіз қай салада? Құпия болмаса. Биотехнолог мамандығы. Биотехнология деген қалай? Примерін айта саласыз, просто білмеймін де. Өзіңіз түсіндіріп айтып көріңізші. Иә, о чем речь? Сіз. Тексеріс медициналық. Жақсы, рахмет. Және де маған сұрақтарыңыз бар ма? Жалпы мен туралы не білгіңіз келеді? Сізге сұрақтарым қазірше жоқ.
болашақта болады деген үміттем. Әрине сұрақ көп, бірақ дарыға қандай сұрақ қоям деңіз? Қанша уақытының ішінде үйленуге дайынсыз? Түсінбедім. Қандай уақытының ішінде үйленуге дайынсыз? Қыз дайын болса, біз дайын. Және де, мен кезде көбісі айтады ғой, енді шындықты айтатын да шығар. Кішкене қырсықтығым бар, тік мінездігім бар, жалпы соны білесіз ғой да. Болашақта там бір ситуация болып қалса, маған де мені басып тастауға, немесе там жап аузыңды, өзгерт мінезіңді деп қарсы шығып пікір айтып жүрмейсіз маған? Жоқ. Сұрақтың жауабын жарнамадан кейін білеміз, ойланып алыңыз, алыстамаңыздар. Көрерменді жалғастырамыз. Ортада Айза және Асылбек, оның жаңа үміткері. Және де менің ләззатқа сұрағым бар еді. Жарнама барысында YouTube-тағы ләззаттың сұхбатын естіп қалдым. Баян жайлы бірдеңе айтып жатсың. Не болып жатыр? Жаңа ғана екеулерің бір сөзге келіспей қалған сияқтысыңдар ма? Түсіндіріп өтсең. Мынандай ғой ханым, Баян біріншіден менің сіңілім ғой, 5 жас кіші. Бірақ үлкенді құрметтеу дегенді білмейді екен. Осы уақытқа дейін маған қаншама қарсы пікірлер айтып келді. Мен жарай жартысында жауап бердім, бірақ жаңағыдай сарказммен ғана, оны ұрысқан жоқпын. Екі рет жарайды, мақтау айтып қойшы, болашақ енесі көріп отыр ғой деп. Бірақ мен бұл туралы компроматтарды айтпай, осы уақытқа дейін шыдап жүрдім. Жаңа жанеркемен үміткер шыққан кезде сұрақ қойып жатсам, мына жерде құсып отыр да. Оны бәріміз естідік. Лоқысып, масқалдап, оны естідім мен. Сұрағым до конца қойып біткенше әрең шыдадым. Шыдамында шегі бар. YouTube-та айттым, иә, ашумен айтып қойдым. Енді оны до конца айтайын ба, или қалай? Қойдың, иә. Иә, бұрынғы бір бізден кетіп қалған қатысушы жігітпен сыртта кездескен. Оны біздегі бір екі қатысушыңыз айтқан. Ол кім? Өз айтатын шығар. Иә, болады. Ол қатысушы Дәулет деп отыр ғой. Дәулет кезінде осы жерде жандос айтқан еді, бекеуінің бір-біріне сезімі бар деп. Бізде сезім жоқ, ол Дәулет мына жерде үміткерімен отқан кезде айтқан болатын. Екеуміз, Баян екеуміз тартыламыз, бір-бірімізге тартылыс күші бар дегенде, ол апалы, мен оның әпкесі екеумізден найман болып, мен інім сияқты көргенде, мен шайдан деп пеш Баянды маған өтініш жасайды, үй жаққа апарып тастайды. Эфирден шыққаннан кейін апарып тастаған кездері де болды. Бірақ ара қатынасымыз біздің тек қана апкелі, інілі мақсатында болған болатын. Бірақ ләззат неменеге жаңа өзің орынсыз сұрақ қойғанға мен құстым, я мойындаймын. Сен орынсыз сұрақ қоясың, ешесе маған пікір айтпас бұрын өзің сын батаған артына жүгіріп жүргенді білесің ба? Аналарда шырпылдасып, мына жерде ой қоя сал сен. Сен қалай сен ойланасың? Жоқ, балаң бар, әйелсің, отырсың да. Сын батаған артына мен жүгіріп жүрген жоқпын. Жоқ, Айдай ханым. Мен жүгіріп жүрген жоқпын. Мен басымды ұрмайды. Айдай ханым, итак мен ауыз. Енді қараңызшы, өзін ақтап алу үшін не айтарын білмей далба салып кетті. Жарайды. Сын батың мәселесі. Мен жарайды, оның не үшін кездескенін, не үшін Дәулетпен кездескенін мен білемін ғой. Қыздар. Дәулет жайлы айтып отырсың ба? Ешқандай дос емес. Иә. Ол әйгеріммен емес, негізі Баянмен кездескен ғой. Сол Баянға келген кезде әйгерімге қарап кеткен ғой. Ол Баян сөзі қалып қалған. Түнімен жылаған. Мен оның бәрін білем. Просто айтпай шыдап жүрдің, шыдамында шегі бар Баян. Тыныш отсай болды ғой. Қастарымызға айтам ғой, қойсай. Осында қолыстасып жүретінімізді сейлейінбейді. Қойсай болды ғой, қастарымызға айтам ғой. Мен таза айтып бере аламын мысалға да. Мен өзім таза адам екенімді, мен қанша жерде болса, Дәулет мен де қалжыңдасам, Нұрхан мен де қалжыңдасам, Алан мен де қалжыңдасам. Мен Айдай ханым, жайдан жай айтпаймын. Дәлелі бар екен, кім біледі? Дәлелі бар ма? Дәлелі жоқ, вообще отырып атты ана. Мен үй жағыма бір біреу біле ме жалпы бұл жайлы? Түнде оны шақырып алады екен, всегда машинасымен келеді екен Дәулет. Машинасына отырады екен екеуі. Ағасымен қарында солай отыра ма? Айдай ханым, мен оны дәлелім болғаннан кейін айтып тұрмын. Кейін дәлелін әкеліп беремін сізге. Дәлел алып келсін Айдай ханым, мен үй жағыма бір тостап мойындап отырмын ғой. Сонша бүйтіп әңгімейдің қажет жоқ. Жарайды, мен дәлелін әкеп берейін қазір. Жарайды, дәлелін әкесең болады. Қандай дәлел болса да көреміз, иә? Жарайды. Айдай ханым, итак ауырып отқан адам, сонда ауырым келмейді одан сайын. Жарайды. Онда сен біреу пікір айтқанда тыныш отыр, мен қандай пікір айтсам да ол менің пікірім, түсіндің ба? Иә, орынсыз сұрақтарымды қойып жауап беріңдер. Орынсыз сұрақ қоямын, бұл жерде Айдай ханым. Біраз айтайыншы. Әр қатысушының пікірін бүкіл халыққа және бір-бірімізге 100% ұнау міндетті емес, дұрыс қой? Біреуімізге ұнайды, біреу мысалға Баянның да пікірі кейде біреуге ұнамай қалатын шығар. Сол сияқты ғой, менің пікірім енді Баянға ұнамайтын шығар. Жарайды, түсінемін Баянды. Екі сезон отыр, шаршаған шығар, тұрмысқа шыққан еді, отыр. Бірақ жаңағыдай
андай бір жаман лоқсып отыр да мен сөйлегенде ол неприятно естіліп атыр. Болмайды ғой. Ада ғана баян мен саған өзімдің ешқашан тиіспегем. Сол үшін мен шындықты айтып қойым кешір енді. Енді сымбаттың мәселесіне көшейік. Айдай ханым айтып жүрейші. Сымбаттың артынан жүгіріп жүрген жоқ, мұны өзі айтсын. Жа, не айтарын білмей қалды. А, сымбаттың артынан сен не үшін жүгіретініңді айтайын ба? Айтайын ба? Жарнамада, жарнамада айтайын ба? Бірінші адам өзіне қарап алады, қазір айта салам мен. Жарнамада не үшін сымбаттың артынан жабысатыныңды. Ой! Мына баласы бар әйелдің айтып тұрған әңгімесін қараңыз енді, қоя сал. Сымбат, өзіңе берейікші микрофонды. Өзің не білесің? А, сымбаттың артынан не үшін жүгіретінін айтайын мен жарнамада. Айтайын, бүкіл халық білсін. Айтамын. Айтып болсын, содан кейін айтамын. Айтып болсын. Айта салам маған бәрібір, білсін бүкіл халық. Бірінші өзің жауап берсін, жарнамада кім кімге жабысады? Сен сымбаттың артынан жабысып аласың ғой, не үшін екен қазір айтамын. Сымбат бірінші айтып алшы, мен сенің артынан жүгіріп жүрмін. Сымбат өзің не білесің? Не біз білмейміз? Ештеңе жоқ ондай. Ешкім жабысып жүрген жоқ саған? Жоқ, артынан жүгіріп жүрген жоқ. Жоқ, мысалы мына арада енді қатысушылар болып бәріміз бір бірімізбен сөйлесеміз. Мысалы даже Назар кеменде ойнаймыз мысалға. Назира мен де қалжыңдасып қаламыз, кейде ренжіп те қаламыз. Ол енді қатысушыларында достық нәрсе ғой. Білмеймін қайдан айтайын, қыз бала айту ойдан шығарып алатын заттар көп қой. Егер бір нәрсе болып жатса, мен өзімді айтар едім. Қакес. Міне, баямен де ләззетпен ешқандай қатынас жоқ, дұрыс қой? Міне. А, ләззет жүгіріп жүр деген мәселе ол вообще өтірік. Майра ханым, микрофонды алсаңыз, не болды? Не болып қалды? Микрофон берсеңдер тезірек. Ләззат, бере саш. Мына жерде ақерке өте маска қыз ғой, ақерке. Менде постоян ақерке маска болып, маған айтады, сен қанша жігіттермен сөйлесіп жүрсің деп, мен сөйлесетін мен... Айдай хан, мені қолын көтеріп айтасыз болады ма? Жоқ, просто мына жерде мен айтамын да, не істеп отырсыңдар, бір бірлерін ашып тыныш отырсаңдаршы десем, қазір мен де өйтіп айтсам, бүйтіп айтсам, отқа май құйып отыр да, ей, екі қыз ұрысып жатқан кезде араласпа десем, отқа май құйып отыр. Сен де араласпа, сен де өзі айтуға айтып қойсаңдаршы деп отырмын, не ұятына, не масқара, тыныш болды. Бір ашуларын беріңдер, болды қыздар. Бір бірлерің беттерінен жұлып біттіңдер ғой, тыныш отырыңдар десем, одан сайын неге май құйып жатсыз да, отқа май. Болды, жарайды, бұл басқа мәселе, басқа мәселеге жетпей қойшы, жарайды. Жарайды, жарайды, сымбат. Ләззаттың саған қандай қатысы бар саған? Біз енді бір сферада жүрген адамдармыз ғой. Содан кейін ортада таныс адамдарымыз бар. Өзі де біледі. Мен мысалы оның бәрі кісілерді айтпай ақ қояйық, мысалы ведущий адамдар бар, туысқаны болып шыққан. Жоқ, оларды айту міндет емес, иә. Иә, араласамыз да, содан кейін мен де танимын бір бірімізбен, осылай сөйлесіп кетеміз. Ортақ енді ортақ неме жұмыс болғаннан кейін ақылдасамыз, осылай қалай көрмей қалғанбыз бір бірімізді. Ол осы сферада жүргеніне 10 жыл болды, мен жүргелі 5 жыл болды. Алматыда сондай қатты үлкен емес мейрамханалар. Енді кездесіп неме сөйлесіп жүргеннен кейін сондай неме болады да, ешкімнің артынан жүгіріп жүрген жоқ. Мысалы бірге қайтқанның өзінде де міне Жанерке бәріміз бірге қайтамыз. Қазір мен өзімде мәшинесіз қалдым да жаяумен тоже. И соң кейін бірге бәріміз қайтамыз. Ол жерде жүгірісіп жүрген деген қыздардың ойлап тауып алған әңгімесі. Жарайды. Ләззат, өзің толықтай сал ақпаратыңды, болды. Мен таңғалып тұрмын да, баянға сымбаттың артынан жүгіреді дейді да, ол өтірік. Шын болса мына жерде айтсын, кез келген қатысушы басын тік ұстап айта аламын. Және ол әр жарнамада сымбатпен артынан жабысып мына жаққа барады да, не үшін деп ойлайсыздар? Мысалы жарнамада жігіттер не істейді, ойлана беріңіздер. Тонкий намек и келесі айта саламын. Все, потому что шыдамында шегі бар. Айдай ханым, өзіңіз білесіз ғой, постоянно маған атылады. Не үшін атылады? Мен 5 жас үлкенмін саған, балам бар ма жоқ па, ода сен жұмысың болмасын. Құдайға шүкір, зато балам бар, сондай бала берсін саған Құдай. И вообще керек болса басқа компроматтарымды жайып саламын. Мен өзіне де айтқам, мен сіздің туралы компроматтарын бәрін білемін, аузың жауып жүр деп. Помнишь? Аяп жүрмін да, осыған дейін. Енді 5 жас үлкенмін ғой, сыйламайсың ба кішкене? Не мынау пікір айтқанда бағанағы не звуктарың? Ужас вообще. Жарайды, жаба салайықшы қыздар. Алан. Енді мынау мынақта енді қыздар болмайды ғой, былай ұрысып отқан. Мысалы 27-теміз ішіндер, 30-дамыз ішіндер, қандай үлгі тәрбие беріп отырсыңдар мына жерде отырған адамдарға? Реально жарайды, айтты да, компроматтың басқа ана жаққа шығып айт, сыртқа шығып айт. Мына жақта білмеймін енді, Майрат те мысалы сіз де мына жақта атылып отырсыз да, мен сізге таңғалып отырмын қазір.
мен сұрағым қоятын. Все, осы мен жауапстайық осы теман. Бұл, мен сұрағым, Айза мысалы үміткер келді ғой енді, Айзаға көшекші. Сетекші, иә. Иә, болды, қойыңдаршы, болды, не болды, сонша үлкен бастап, ұят емес па? Иә, жарайды. Алан дұрыс айтып отырсың, және де бұл мәселеге бір шикілік болатын болса, біз оны міндетті түрде білетін боламыз, және барлығын айтамын. Иә, доказательство болса, келіп алып кеп көрсетсін. Не? Жарайды. Баян жаманғыз емес, мысалы, бізде жарнама кезінде сөйлесеміз біргеші, дос ретінде. Болды. Жарайды, үміткерге сұрақ қояйық. Алан, просто өзім мінемді айтып отырмын. Ләззат, өзім мінемді айтып отырмын. Алан, сұрағыңды қойсаң үміткерге. Лан. Ұят нәрсе негізі, Лан. Жарайды. Айзаға сұрағым үміткеріне. Мысалы, Айза бізде сыйлықтар жақсы көреді. Немесе жаңағы санайды бәрін. Сен не алдың, қандай не алдың? Иә, соның бәрін санап жүреді. Менің 50-50-м бар, соның бәрін санайды. Мысалы, ертең екеуің жұп болып жатсаңдар, мысалы, Айза мысалы аптасына 250 мың, 300 мыңдай құртса, сенің соған көз қарасың қалай? Или одан да көп құртса ақша? Одан көп болмас. Мысал ретінде айтып отырмын да, сіздің қалтаңыздағы ақшаны солай Айза құртса, сіз қандай қандай деңіз болады, да? Не істейсіз сол кезде? Қызық сұрақ екен. Өзінің орнымен болады әрқайсысы. Қия, сұрақ қойдың ғой, Алан. Жұмсал енді, бізде Айза деген сыйлықтар жақсы көреді ғой. Внимание, всегда романтика деп жүреді ғой постоянно. Вот. Каждый кездесуде бір сыйлықпен келемін. Может. Егер жұп болатсаңдар дегенім ғой. Отношенияға уже кіргеннен кейін дегенім ғой. Ондай қыздар бар, Айдайхан. Ондай қыздар бар аптасына 200-300 мың құртатын. Білмеймін енді, Райымбек. Ысырап деген нәрсе бар да? Мен негізінде мына жерде отырып кішкене өзі қанша болды? Кегейлі бер осында хайвай шудың ортасында отырмын негізінде. Шаршап кеттім бар. Сотта отырған сияқты. Бастамасын бастамай қоямын, бірақ та ұят нәрсе де. И одан кейін бауырыма айтарым, кішкене білмеймін, мына жақта конкретно қан басыма шығып отыр өзімде. Былай қарап отырған кезде бір жас, екі жас болса мейлі, түсінуге болады, өзіне үлкен қыздар болса. Және де оның түр бейнесі, өзінің несі соған лайықтылау болса, оны да түсінуге болады мысалға да. Ал мына кім Айза мен Асылбек қой есімге, екеуінің араларың 4 жас бақандай, даже 5 жас шығар мүмкін. И сосын екеуің бір-бірлеріңе мүлдем келмейтін секілді да. И сосын біліп отырған. Мен 25-те 3 жас. Мейлі 3 жас, почти 4 жас. И сосын былай да мысалға да. Мен осы Асылбек, мен сені бір-екі рет бір Инстаграмнан көріп қалдым, по-моему. Сен TikTok түсіресің ба, или Vine түсіресің ба, сондай бір нең бар-ау деймін, по-моему. Сен өзіңнің де бір кішкене оқырмандар көп жігіт негізі, бір-екі рет байқап қалдым. Интересіне шықты. Енді менде мынандай ой туып отырды бұл жерде. И сен өзіңнен үлкен қызға, осындай үлкен қызға айналаңда жас қыздар бар мысалға. Айзаны кінәламаймын, ажырасқан баласы бар деп. Мысалға алып отырсам, өзінен үлкен, 3 жас баласы бар. Не оймен келіп отырсың? Айзаға келген кезде қандай ойың бар? Соны маған түсіндіріп айтып өтіп кетші кішкене. Иә, Инстаграмда кішкене оқырмандарым бар, көп. Қаттайтшы, досым, естіп отқан жоқ мен вообще. Оқырмандарым бар дейді, даусыңызды қаттырақ айтсаңыз. Инстаграмда оқырмандарым бар, 100 мыңдай подписчигім бар. Айзаға келген себебім, Айза маған өте ұнады. Ұнаған соң келдім. Фамилиз. Негізінде алып отыратын болса, көп адамдар, мысалы осындай сәттерден кейін халық ойлап қалады да, мынау бағдарлама өтірік сияқты, мынау ананы істеп жүр, мына жерде бір какой-то бір сценарий бар секілді деп ойлап қалуы мүмкін да. Осылайынан жас балалар келесіңдер осы жерге, одан кейін халықтар барлығымызға күйе жағады да, мына жерде отқан сендердің барлықтарың, сендер пиарщиксіңдер, сендердің барлықтарың осындайсыңдар деп жағады. Ал біз отырып бекерден бекер бетімізге қара дақ жағылып отырамыз да мысалы. Досым, мен саған айтайын деген пиар деп ойыңда болатын болса, егер мен сені кінәламаймын, пиар үшін келді. Егер пиар деп ойың келетін болса, ойыңда бар болатын болса, абайла, қияр ұстап қалма. Негізінде айтып отқан кезде. Байден, иә, осы сұраққа мен жауап берейін. Бұл жобаға жас жігіттер келе алады.
Және де келсе де біз оған жоқ демейміз, е? Өткені оның құқығы, е? Ол қызбен танысы келеді. Оған ешқанда шекте бермейміз. Ол пиар үшін келді ме, неше шын ниетімен келді ме, оны кейін уақыт көрсетеді. Басы, жігіт бізге қызды ұнаттым, үміткері болып шықтым келеді деп айтады. Немесе қыз жігіт ұнатады. Біз оны үміткер ретінде шығарамыз. Райымбек. Кейін уақыт көрсете жатар енді ол жағын. Бірақ өзің пікіріңді қазір білдіртіп отырсың алдын ала. Жарайды. Рахмет. Райымбек, сізге таңғалып тұрмын да, сіз адамды ең бірінші танымай, неге сонда сөздерді айтып жатырсыз? Мен ол баланы жақсы танимын. Бір екі жылдай болды. Шынымен де мен досым, қуаныштымын сіз сен келіп жатқанына мына жаққа сен деп сөйлеймін. Неткені мен достарыма, шынымен де мен жақын адамдарыма, мен сен деп сөйлеймін. Мен жақын досым. Негізі мынандай ғой, мысалы мен бұрын Инстаграммен вообще айналыспайтын. Архив ретінде болатын да менде. Осы балама айтып, Инстаграммен айналыссаң көмек болады, сондай керек болып қалады. Бірақ ол осындай нәрсемен мына жаққа келіп жатқан жоқ. Өздерінің өзін несі оқырмандары бар. Менің Инстаграмды раскручивать еткен осы бала. Әйтпесе өзің подписчигің болмайды. Маған бәрібір, негізі маған да шынымен де Инстаграм дегендерге бәрібір. Осы бала айтатын, мен қасымдағы достарым тоже көтерілу керек, сондай сияқты Инстаграм арқылы өзі жұмыс істеп жатыр, по крайней мере, білесіздер ма? Ладно, бір мың... Қараңызшы, тоқтаңыз, мен бітіріп алайын сөзімді. Егер сіздікін дей, мысалы, 200-300 подписчик болса, яғни жаққа пиар үшін келетін еді. Өзі танымал адам, артистермен жұмыс істейді. Райымбек аға, мен сізді тыңдадым, мен өзім сөйлеп алайын, бағана маған сөз берген кезде сіз сөйлеп кеттіңіз жағаласып. Осы бала шынымен де әртістермен жұмыс істейді, жұмыстары өте жақсы. Бірақ мына жақта қазір өзін хайповать етіп, не істегісі келіп жатқан жоқ. Айза екеуміз де менің Инстаграмнан көрді, история түсіреміз, жақсы араласып кеттік, Айза екеуміз. Енді басына ашы біз, соны тәтті болады дейді ғой. Сосын Асыл деген бала негізі өзі пысық. Өйткені маған да айтатын еді ғой, жұмыс істеу керек, бүйту керек, сөйту керек постоянно, да? Енді Айза деген, Айза екеуміз кішкене бір-бірімізге ұқсаймыз да. Біз тыңдаймыз, одан кейін бомба сияқты жарыламыз да. Сондай характердегі қыздарды ұнатады. Сол үшін маған айтатын, сен сияқты қыздар, сен мен жақын құрбысың, сен сияқты қыз маған керек деген сияқты да. Енді болады ғой, жігіт пен қыздар арасында енді кішкене қай? Плюс-минус. Кто-то был плюс, кто-то был минус деген сияқты ғой, сондай маған айтады. Мен пысықпын, бірақ маған одан да менен де пысық қыз керек деген сияқты. Енді осы жігіт шынымен де жұмыстары өте жақсы, жұмыстарын жақсы жасайды, кішкентай бала деп ешкім айта алмайды. Білесіздер ғой, мысалы менің жасым тоже 19-да, бірақ мен сияқты жұмыстарды үлкендердің көбісі жасай алмайды. Мақтанып айтып жатқан жоқпын шынымен де. Осы балада тура сондай сырты мынандай кішкентай бала сияқты болса да іші үлкен кісі. Болды ма? Енді айтуға болатын шығар. Былай ғой, Тамирис, мен бұл жерде мен айтып отқан жоқпын, бұл баланың қолынан бірдеңе келмейді. Түрі бала әлі қолынан дым келмейді, ана мынау деп айтып отқан жоқпын мен. Мен бұған айтып отқаным, түріне қарасайшы, красавчик қой мынаның түрі. Мына денесіне киінген киіміне дейін қара мысалға да. Инстаграмына қара мысалға да, 100 000 деп өз мойындап отыр. Бұның болашағы бар балада, неге бұл өзінен үлкен жастағы үш есе Айзаға құйрығын басып қойдың да. Айзаға не істеп отқан жоқпын. Былай ғой, мен бұның болашағы бар балада, мысалға да, мен не істеп айтып отқан жоқпын. Кішкентай қыздарды таңдап алуына болады ғой, мысалға. Көшеден. Иә, біріншіден көреалмаушылық. Айзаның мінезі сияқты ұнай ма? Айзаның мінезі секілді қыз ұнайды екен. Төмен өзінен жас кіші қыздар бар, бір жас, екі жас үлкен қыздар бар, олардың да мінездері бар, қыздар бар. Сондайдан таңдауына болады. Сен маған вообще айтылмай ақ қойшы, айналайын ау. Сен менің айтып отқаным. Үндеме, бүгін жұма күні барлықтарың атам жүрді. Сол түсінбедім ғой негізінде. Түсінбейді тұрғанда өзі бірінші көре алмаушылық болып тұр да, енді көріп тұрсыз. Қандай көре алмаушылық? Енді көре алмай отырмын мен мынадан. Енді көре алмай отырмын. Мен саған бұны айтып отырмын. Білмеңіз. Сен тоқтаршы, Тамирис. Мен сөйлеп алайын. Сен мен сөзімді бөліп алсын, қарындасым. Райымбек, сөйлеп алсын. Мен айтып алайыншы. Мен сөзімді бөліп алдым. Ауа жетпей кетті да саған. Кезек-кезек сөйлеп. Білмеймін, ашынып отырмын. Ашынып отырмын. Себебі осыған дейін бар ғой. Маған қаншама комментарий келеді, ой сендер мұндай екенсіңдер, ойбай сендер мұндай екенсіңдер, сценарий ана жерде бірінің етін бір жеп жатыр, еркек болып алып сөйлемей отырсыңдар, қазақтың жігіттері майдаланып бара жатыр, осындай деген сөздер шығып жатыр да, ал мен ана жерде солардың ішіне кіріп отырмын да, егер мен ондай емес болатын болсам менің ішім ашиды ғой, сол үшін айтып отырмын. Осындай кезде сен өзіңнен таңдауыңа болады ғой, кіші жас
таңдауына болады. Мен соны айтқым келіп отыр. И одан кейін маған автоматически ой келеді ол. Егер де өзінен үлкен адам не істейтін болса, бірдеңе жетіспей отқан секілді деп ше. Қазір пиар-пиар деген хайп дейтін масқара нәрсе болды ғой. Атың шықпаса жер өрте деп. Мен де ойыма сондай ой келді. И және мен соны айтып отыр. Томирис келеді, беттен алып төске шауып отыр. Мынаяқтан не дейді ана қазақтың мақалы бар ғой, қасқыр беттен алған кезде түлкі төстен шабады дейді ма, ар жақтан да айта сөйтіп шауып отыр мысалға да. Бұл жерде құйрығынан басып кеттің ғой. Екеуі екі жақтан тартып отыр да мені мысалға айтып отырған кезде. Мен Айзаға айтып отырған жоқпын, Айза сен бақытты болуға лайықты емессің, сен бақытсызсың, ойбай сені не істе деп отырған жоқ. Айза, енді мен сөйлеп алайын, маған сөз берді, мен до конца сөйлеймін бұны. Айза сөйлеп алсын. Мен Айзаға миым шатасты жібердіңдер ғой, құрсын. Айдай ханым, өзіңе қызды басты. Тоқташ, құрсын, Томирис жауап бермеші. Сөйле басшы, Айбек. Томирис қызды баса алады. Айналайын, Томирис. Сөйле басшы. Сөйле баса бермесейші. Мен көре алмайтынды ештеңке көріп тұрған жоқ. Айза маған атылмай ақ қой, түлкі құсап деп жатқан мақал сияқты. Мен саған бақытты бол деп жатырмын. Мен саған бақытты бол, бақытты болуға лайықтысың. Сен бақытты боласың да әлі. Бірақ маған атылма, саған таяқтың ұшы вообще тиіп жатқан жоқ, өтіп кетіп жатыр төбеңнен, астыңнан өтіп кетіп. Отыра бер тыныш. Томириске келетін болса, Томирис, мен айтып отыр, сен досың шығар, досың үшін сырпыр болып жатсың ғой мысалға. Мен просто ішім ашынып отырғаны, өзінен кішкентай қыздарды да табалады ғой, өзінен кішкентай қыздар сынады ғой бұған деп жатырмын да. Неге өзінен үлкен, неге өзінен соншама үлкен ажырасқан әйелге келіп отыр деп менде ой болып жатыр да. Менде сол сұрақ қойды ғой. Мынау жігіт, мына жігіт любой қыздың мысын баса алады, дұрыстай аламын дейді. Тағы да мысын баса, қатты сөйлесінен айырды. Райымбек ұялып тұр, камерада бірінші отыр. Кене, біртіндеп сөйлейікші. Айдай ханым, кешіріңіз, иә, мен сондай не атылып жатқаныма. Бірақ та бірінші күн болып тұр ғой енді эфирде. Ол бала просто инстаграм үшін былай хобби ретінде жасап жатқаны ғой. А так жұмыстары вообще басқа, инстаграм сондаймен вообще байланысты емес. 200-300 подписчигі болса, ладно, пиар үшін келеді. 100 мыңнан астам оқырмандар бар. Адамдардың көбісі далада танып, бүйтіп суретке түсейік, суретке түсейік деп айтады. Осы баланың жұмыстары шынымен де жақсы. Ол бала любой қызын мысын баса алады. Мынау кісі даже өзінің міне бірінші міне енді келді ма қызды мынандай не сыйламай сразу қайтарып жібергені қалай кетті? Енді өзің тұра айтсақ, енді көп мәселе ғой. Ол жарайды. Жауап берсінші. Және мен жоқ, маған да қызық болып отыр да, өзің жауап берші кімнің сөзіне мысалы. Райымбек. Рас, интерес халықта да туып отыр, байқау отырсын. Мен өзім басында айтып кеткендей, жалғыз басты ананың баласымын. Неге ол қызды таңдамасқа? Оның да баласы бар екен. Хорошо, жоқ, қандай қырларына, енді сен мысалы сүйгенде, мысалы, маған бір қыз ұнаса, мен айтам, мен бұның мынандай қимылына, мынандай іс-әрекетіне, мынандай түр әлпетіне, мынандай фигурасын ұнаттым, менің идеалым деп мен танысам. Сен қай жерін ұнатып келдің конкретно? Қандай қылығын? Мінезі бар, оны түсіндік, жарайды. Мінезі бар, қылықты қыз, кішкене строгая дейді ғой. Қатал. Қаталдау болса да, маған негізі сондай қыздар ұнайды. Айдай ханым, айтсам болады ма? Сабырлымын, наконец-то сабырлы болып қалдым бүгін в конце концов, сколько можно. Райымбек, тыңдап отырсың ба? Енді сен мені сөзімді бөлмей, сен тыңда. Мен сені тыңдадым, дұрыс па? Сенің айтқан сөзіңнен мен қандай вывод жасадым? Жас жігіт ажырасқан 25 жастағы қызға қарай алмайды, қарау мүмкін емес. Неге? Потому что ол қыз ажырасқан, бір, екіншісінде баласы бар, үшіншісі 25 жаста, төртіншісінде ол қыздан да жас қыздар бар. Почему сен оны таңдадың, неге сен жас қызға бармадың деген ғой. Мен солай түсініп тұрмын, ты меня оскорбляешь вот этими словами. Жақсы, сенің ойынша, сен қазақи жігіт болғансың, может сенің ойынша ол дұрыс емес те шығар. Бірақ біріншісінде айтқым келетіні, үміткер маған келді, дұрыс па? Маған келгесін, мен сендердің отбасыларының мүшесімін, правильно же? Сыйластық болу керек, бұл бір. Екіншісі, пікір айтатын кезінде кішкене жұмсақ айтсаң деп қалаймын. Үшіншісі, мен жеке тұлға ретінде маған тиісуін қаламаймын, потому что сен сейчас реально меня оскорбил тем, что сен ажырасқан қыз дедің, үлкен дедің, түрлері даже она взрослее, он моложе дегендей. Зачем ты все это говоришь? Ол дұрыс емес, ты меня унижаешь, ты меня обделяешь, ты меня принижаешь, понимаешь? Басқа қыздардың қасында так делать не нужно. Мен солай түсініп отырмын, Айдай ханым. Жалпы деген қайтадан білем, айтады ғой,
көрермендердің көбісі қазақи ғой, ойлайды ғой, то, что айзайдам жасына қарап алмай, баласы бар екеніне қарап алмай, даже элементарно менде әр күнде пост салған кезде, әрбір суреттердің астында комментарий басының көбісі, сен неге осындай киім киесің, неге сен қысқа киесің, неге сен деген былай тұрып түсесің суретке деп ақыл айтады да, маған көрермендердің барлығы көбісі деп айтсам болады, айналайын халқыма, мен өзім білетін шығармын, мен қалай суретке түсетінімді, маған қандай жігіт келсе де, это моя жизнь, я буду с ним жить, я буду с ним детей делать. Какое ваше дело вообще? Раймек, сен не қиналасың ол жақтан? Бала туатын мен дұрыс па? Ол жігітпен тұратын мен дұрыс па? Асырайтын адам ол мені, мен оның әйелі боламын. Сен не қиналасың қазақи болып, мен отырып алып, не үшін келдің Айза? Келесі келді, келді, не істейсің ал? Мүмкін мен сәт қыз жоқ шығар дүниеде, қайдан алады, не істейсің ал? Мысалы жоқ қыз, не істейсің ал? Ешкімге салмайсың, дұрыс па? Шуламайықшы, өтініш. Айза, негізі мен Раймекті қазір қорғап тұрған жоқпын, бірақ сені сондайсың деп айтып тұрған жоқ. Мына жігітті неге өзіңмен, өзінен кіші, өзінен жасты, өзіңнің болмысыңа қарай қыз таппадың деп отыр. Алан. Алихан, мен түсінігім бойынша, Райымбектің айтқан сөзіне мен қандай бұл? Алан жарылып баратыр, соған беріп алайықшы бірінші. Я, мен айтайыншы, пожалуйста, екі қолым көтеріп отырмын. Мен Райымбекке ответ қайтарайын деп отырмын десең да. Райымбектің мысалы өзінің талаптары бар, дұрыс па Райымбек? Сенің басқа жас қыздарды жақсы көресің, андай мындай болу керек, да? Талаптарың бөлек. Мына жігіттің талаптары бөлек. Оған мүмкін 2-3 жас үлкен қыздар ұнайтын шығар мысалы. Мен де мысалы анам өз жалғыз тәрбиеледі да мен мысалы саған айтайын Асылбек. Бірақ енді менің өзім пікірім Айза ренжіп қалмасын. Алан сөзінің аузында кешірім сұраймын, жарнамаға кеттік иә біз. Көрермендерімізді жалғастырамыз. Ортада Айза және Асылбек. Және де Айза. Ау. Біраз пікірлер сенің көңіліңе тиіп кеткен шығар иә? Ауыр болған шығар саған. Бірақ сен қызсың иә? Иә. Сондықтан ауыр сөйлеме өзің. Қатты сөйлеме. Жарай ма? Егер сен қатты сөйлесең, кішкене мен де сыйламаған боласың да. Шымылықты ашқың келе ме, көргің келе ме? Әрине, әрине, ханым, ашам. Жарайды, ашайық. Кетіп қалды ма деп уайымдап қалды ғой Асылбек. Иә, Айза, жігіт гүлімен келді. Иә. Негізінде Айдай ханым, жарнамаға дейін қатты ашуға беріліп кеттім. Сабырлы боламын деген түрім сол ғой, негізі сабырлы бола алмайды екен шынымен де. Бірақ деген қатысушыларға, жаңа пікір айтқан қатысушыларға айтқым келеді. Жігітпен ара қатынас құратын мен, таңдап келді мені. Басқа қыздарды емес, мені келді, нақты маған келді, өтініш маған тастады, менің мінезімді ұнатқан, сырт келбетімді ұнатқан. Почему бы нет негізінде? Я тоже могу нравиться молодым парням, былай айтқанда. Почему нет? Мен кем емеспін, ажырасқан болсам да, балам бар болса да. Я тоже пока в форме, дейді ғой, пока в товарном виде. Поэтому кішкене маған деген, жоқ, поэтому маған кішкене Райымбек әсіресе саған касается, көп айтады ғой, мақтамен бауыздады дегенде бір понятие бар ғой қазақтарда деген. Мақтамен бауыздағандай болдың сен шынымен де мені. Маған нақты тіке атылған жоқсың, бірақ былай маған кішкене тиетін де айтын. Бірақ мойындамайсың ғой сіз деген, ладно. Жалпы қалайсыз, сүйкімді екенсіз өте. Рахмет. Ал сұрақтарың бар ма өзіңнің? Иә. Маған жеке қоятын сұрақтарыңыз бар ма? Жеке болса деймін. Жеке? Ал былай жеке емес сұрақтар жоқ па? Бүкіл елдің алдында қоятын? Елдің алдында жоқ. Жоқ. Жалпы деген қатысушылардың, Райымбек деген мысалға дейін, біздің қатысушының мнениесіне мән бермей ақ қойыңыз, потому что енді қазақи жігіт білесіз ғой, өзіңіз сезесіз. Жалпы деген сіздің қызыңыз, болашақ жарыңыз қандай болу керек? Мен сияқты болу керек па? Болашақ жарым? Әрине, мені тыңдау керек, айтқанда жүру керек, солай. Негізі Айдай ханым, мен әрдайында айтамын ғой, мен үшін нағыз джентльмен ер азамат ол қандай қыз баласына внимание. Даже вот элементарно бірінші таныстыққа келіп отырып, кездесу бірінші ғой енді, мейрамға қарсы гүл біреу емес, имеется в виду жалғыз бос қолмен емес, ал гүлмен келіп отырып, оның өзі қандай внимание, да, қыз баласына көктемде, тем более. Сол үшін де қошемет деп қойыңдаршы көрермендер. Шынымен ғой.
Өткені деген, осын алдында тоғымыз керкелді. Мен деген кішкенем ашумен айттым, то, что қыз баласының жүрегін жаулау үшін, қыз баласының өзіне көңілін қарату үшін, жігіт қолынан келгенше барлығын жасау керек. Және де үміткерімнің Асылбектің маған келіп тұрғаны, және де осылай внимание бергені, мен үшін өте жақ баға қалайды, очень ценно, дейді ой, сол үшін да білмеймін де, атылмай қойындар олай қатты. Жас болса, жас бола берсін, ну что ж, жас болсам. Мысалға мен деген бір пример білем да, Инстаграм желісінде бір известный атпай қойын, кім декен, бірақ деген известный бір семейная пара бар, әйелі 35-те, ал күйеуі 25-те, аралары 10 жас, бірақ деген әйелінің өз-өзін сақтағаны, бір фигурасы, бірде бір майы жоқ, бірде, бірақ мен деген айтқым келетін, то, что маған жасы қарамайды екен негізінен, шынымен де сезімің бар болса, бір-бірінен сәйкес келіп тұрсыңдар, можна и 35 жастағы, 25 жастағы адамдармен тұруға болады екен, оған не қарамайды екен. Ал егер де деген мен жақтан мысалға деген, айтады ғой, әрбір қыз баласы әрдайымда должна соответствовать своему мужчине, дейді ғой. Мысалға деген мен жігітім 22 жаста болса, мен кішкене үрлі көрінетін болсам, онда не надо похудеть, кішкене кішірету керек, кішкене аузым тілі керек деген понятие ғой. Сол үшін да барлығы нормально, білмеймін не үшін олай атылдыңдар оның алдында отырып алып. Басы Айзаның өзі жағып тұр, өзі ұнатып отыр. Иә, Мадиға берейін, Мадиға. Ой, рахмет Айдай ханым. Негізі айтарым, жаңа Айзаға да кеп успокоить етіп отырмын да, Айза успокойся, саған ол жаман оймен айтпады десе, Айза маған нетіп отырды, енді ол Айза мінез сондай табиғат, сондай мен түсінем. Айза, жалпы білесің ғой, мен сені қандай бір бизнес идея бастасаң да поддержить етемін, бір просьба сен жасаймын, сен маған өтініш өйтіп грубо сөйлемей қойшы, мен саған грубо сөйлесем, ренжіп қаласың просто. Сосын айтарым, сырттан іздемеңдер, қыздарды, ұлдарды, іштен іздеңдер. Барлық проблема мына жерде жатыр, күлкілі естілуі мүмкін. Бірақ мына жерге үңілсеңдер бүкіл зат, мысалы маған неше түрлі айтып отыр ғой, спокойно отырмын, маған да айтты ғой, жаңа ақша жайлы айтты, бойжа бірдеңе айтты ғой, неше түрлі сөздер айтты, спокойно отырмын, ешкімге ренішім жоқ, ұйықтайтын кезде ешкімге претензиям жоқ, обидам жоқ, таза адам болып ұйықтаймын. Солай өмір сүрейік та, бір ақ рет берілген өмір, білмейсің, қалауыңнан шыққаннан кейін өмір сүресің бе сүрмейсің бе, жақсы сыйласып отырғанға не жетсін деймін да, позитивті. Айза, сырласы бөлмесіне барасың ба? Жеке сөйлесіп. Сырласы бөлмесіне енді, конечно, барам. Райымбек, барам. Қошамет. Шығарып салып отыр.